Сырмауданда тасқыннан зардап шеккен отбасыларға көмек көрсетілді. Ізгі іске ұйытқы болған Аманат партиясы. 13-ші наурыз күні Жымпиты ауылы іргесіндегі Өлеңті өзені тасып, ел жұртты біраз хәбігерге салған еді. Осы орайда үйі суға кетіп, тасқыннан залал көрген отбасыларға көмек көрсету мақсатында елді мекенге Аманат партиясының өкілдері арнайы барды. Тұрғындармен кездесуде оларға Ақжолтай жаңалық жеткізілді. Атап айтқанда, қаржылай және тұрғын үйлерін жөндеп алуға құрылыс материалдары көмек ретінде берілмек. Мұның өзі қиын қыстау кезінде тұрғындардың ескерусіз қалмайтынын көрсетсе керек. Атап, мынандай жағаға сен шығып кетіп, үйді тұрып жатқанын біз көрген жоқпыз. Мынау бір көріп тұрғанымыз көптен. Бұрын ертеректе болған деп айтады қарттар. Ал енді өте қиын жағдай болды. Жан жақын бәрін көріпсіздер. Сен соғып бәрін қиратты. Осы жерден бір 7-8 үй суға кетті. Астарына үйленіне пол кіріп. Қираған сарайлар, жалғыз сарайлар, қораларға су кетті. Не болғанда да қазіргі біздің мақсатымыз тездетіп осы адамдардың жаңағы тұрмысын қалпына келтіру. Бірінші кезекте, қазір үйлерінен кетіп, қонақ үйде не болмаса, мына жергілікті әкімшіліктер көмектескен жалдамалы үйлерде де тұрып жатқандар бар, уақытша баспанада. Енді әр нәрсенің қаражат шығарудың ережесі бар, сондықтан қазір мына аудан әкімдіктері комиссиялар шығарып жатыр, оның ішінде тиісті мамандар болады, олар жаңағы осы келген шығынды анықтайды, мысалға енді әркім өзінше бағалайды, сондықтан бұл жерде бір тәуелсіз бағалайтын орган болу керек. Шығынның көлемін анықтау керек. Соның барлығы осы комиссиялар актілерін жасап, барлығын есебін шығарғаннан кейін, әрине біздер осы жергілікті ұйымдармен бірлесіп, осы қалай болғанда да мүмкіндігінше жаңағы көмек көрсетуді ойластырып жатырмыз.